Мерейлі отбасы 2022 ұлттық байқауы мәресіне жетті қазанның 21 күні. Бұл байқау бір жыл бойы еліміздің бірлігі мен берекесі жарасқан шаңырақтардың шаттыққа толы ең мерейлі отбасыларды анықтаған болатын. Біз оларға қарап қызығамыз да, мақтанамыз да. Бүгін сол мерейлі отбасыларымыз келіп отыр. Төрлетіңіздің төріне. Армыз құрметті көрермен, сіздермен бірге Әсел Қанатқызы бүгінгі келген қонақтарыммен таныстырып өтем. Бүгін бізде қонақта Түйешева Күләш ханым және Себепбай Бибігүл. Қош келдіңіздер. Бейнеу ауданнан Себепбаевтар отбасынан келіп отырсыздар. Отбасында 11 бала бар екен, 41 немере. Барлығын бірдей шақыруға болатын еді, бірақ біздің студиямызға сыйғаны осы апаларымызды шақырып отырмыз, отбасы жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Бізге жалпы бала тәрбиесі, салиқалы ұрпақтың қандай болуға жет, қалай тәрбиелейміз деген сынды сұрақтарыңыз бар болса, біздің Күләш апайымызға телефон қоңырауын шалып, немесе WhatsApp нөміріңізге пікірлеріңізді, сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі бөлігінде орналасқан. Көрсеңіз болады. Және де бүгінгі сұрағымның төркіні мерейлі отбасы жөнінде болады. Апа, сайысқа барып келдіңіздер. Бұрындары мерейлі отбасы тек қана бір ғана отбасыны жеңімпаз атайтын. Биылғы жылдан бастап мерейлі отбасы 2022-ден бастап өзгерістер орнаған болатын. Ол өзгерістер ендігі таңда айтсаңыз болады. Қандай өзгерістер болды биылғы мерейлі отбасыда? Биылғы мерейлі отбасы жылдағыдан өзгеше болды. Және біздің жанұямыз үшін өте үлкен мәртебеге жеткізген бұл сайыс болды. 21 қазан күні, республика күні 13 жылдан кейін қайтадан тойланып жатыр ғой. Сол мерекеге орай, соған қарсаңында өткізілді Астана қаласында, үлкен Қазақстан концерт залында, үлкен дәрежеде өткізілді. Соған жалпы мерейлі отбасы 2022 сайысына биыл Қазақстан бойынша 2540 отбасы өтініш беріп конкурсқа қатысқан екен. Үлкен конкурс болды. Маңғыстаудан 59 отбасы әрбір ауылдан қатысқан. Одан кейін сол ауылдағы жеңімпаздарды ауданнан іріктеп облыстық дәрежеге жеткізді. Содан облыстан бір отбасын, біздің Себепбаевтар отбасын республикаға жолдама берді. Биылғы ерекшелік сол 2540 отбасынан шыққан, 20 өңірден шыққан 20 отбасын республикалық лауреат деп танылдық. Сол барлық отбасы үшін бұл мереке болды. Себебі конкурс үлкен дәрежеде болғаннан кейін, ал ілгері жылдағы бір отбасын ғана шығаруды алып тастаған екен. Себебі енді 2540 отбасы дейтін, ол үлкен конкурс үлкен дәрежеде өріп бара жатыр. Сондықтан да 20 отбасын лауреат деді. Сіздің отбасының негізгі ұстанымы балаңды өз тәрбиеңмен тәрбиелеме, ұлттың тәрбиесімен тәрбиеле деп сіздер. Тәрбие жөнінде айтатын болсақ, апа, балаларыңызды тәрбиелеуде не нәрсеге мән беретін едіңіз? 11 құрсақ көтердіңіз, иә? Бастасаңыз болады, апа. Баланы тәрбиелеуде баланың бірінші денінің сау болуы, аман сау өсуі, сосын жерде жақсы бала болуы, тентек болмауы, сабағын жақсы оқуы, соларын қадағалаймыз. Қыздарым болса шебер болған жақсы болып, іске үйреткім келеді. Балдар да сондай. Мерейлі отбасы болу үшін өте жақсы болу керек қой. Жан жақты болу керек. Апа, жолдасыңыз жөнінде сұрамасам болмайды әрине. 2006 жылы қайтыс болған екен, иә? Отбасыңыздағы отағасы турасында сұрағым келіп отыр. Қандай кісі болып еді? Жолдасым өте жақсы кісі болды. Неде 6 жыл оқып келді. Біз үйленгеннен кейін оқып келді Алматыға барып. Содан кейін Жыңғылдыға келіп, инженер болып жұмысқа жүрді. Кете кеткенше сол жұмысында жүрді. Абыроймен атқарды. Еңбек ардагері болыпты. Еңбек ардагері болыпты. Маңғыстау облысының Қаракөл қойын өсірген екен.
Оны неге айтпай отырсыз, я? Айтыңызшы, барлығы турасында. Қандай кісі болып еді? Еңбек ардагері болды. Ол еш уақытта жұмысын кейінге қалдырмай таңертең ерте тұрып кетеді гаражға. Басқа адамдардың бәрі ұйықтап жатқанда ол гараждың басында тұратын еді. Еңбекқор болды дейсіз ғой. Еңбекқор болды сондай. Соған қарап қасындағы шопырлары да жүгіріп барып ататын еді, шалбар қалыпты ғой деп. Сондай адам болды. Ұлдарды қалай тәрбиелейтін еді? Балдарды өте жақсы тәрбиеледі. Мен балдарыма, қыздарыма берген жаңағы еншім ол бір-бір диплом дейтін еді. Барлық қыздарына диплом алып берді. Өздері оқыды ғой енді, айтуынша әкесінің арқасында барды оқуға, барды. Барын ол уақытта Алматыға бару дейтін бір қиямет. Соған қалай деп оларды жіберді. Сол жаққа оқытты, бәрі жоғары білім алды. Балдары да жаман болған жоқ. Әрқайсы өзінің мамандығы бойынша жұмысын жасады. Сонымен өтіп кетті өмірді. Отбасында мұнайшылар бар екен, кітапханашылар бар екен, иә? Бар, бар деп. Және де айтып өтсеңіз болады. Әкеңіз қандай кісі болып еді? Сізден сұрайын, иә? Иә. Менің әкем бұл өте білімді адам болды. Математикадан есепті қатты шығаратын еді. Менің әкемнің математик екендігін осы Бейнеу ауданындағы біз оққан мектептер, Ақжігіттің сыңғырлауды мұғалімдері жақсы біледі. Себебі мектепте сабаққа барған кезде біздің семьяның балдары есепті шығара алмай қалған күннің өзінде де біз әкемізге шығартып алатын едік. Міндетті түрде біздің семьяда бірінші орында математиканың есебі шығып тұратын еді. Ережелерді күнде жатқа сұрап отырады. Айтпай қалсақ, ана жерде теорема былай айтын, мына ережені былай айтын, тек сызып жіберіп бізге қай уақытта есеп үйрететін еді. Мұғалімдерді қатты қадірлетті әкем. Біздің үйіміздің төрі мұғалім болды. Содан да олар біздің семьямызда мұғалімдер көп, 16 мұғалім. Жақындағы өткен облыстағы педагогикалық тамыз конференциясында мұғалімдер династиясы болып шықтық. Біздің ұлдардың, қыздардың ішінен мұғалімдікті көп таңдаған химик, биологтер, математиктер, историктер біздің семьямызда көп. Бастауышты мұғалімдері, жалпы мұғалімді өте қатты дәріптейді. Менің әкем білімге қатты көңіл болды. Өзі мен анам мен екеуі семья құрғаннан кейін барып, ол кезде оқуға түсу қиын ғой. 6 жыл сол Алматы қаласындағы ауыл шаруашылық институтын очны бітіріп келген. Мен семьядағы 4-ші баламын. Сол мен туатын жылы әкем оқуды бітіріп келген екен. Сонда анам жұмыс жасап, әкем Алматы қаласында оқыған. Білімді жоғары қойды. 8 жылдан кейін оқуға түстім деп айтады ғой. Жылда барам, конкурстан өтпей қалам. Жылда барам, конкурстан өтпей қалам. Армияға барып келдім. Иә. Арасында армияға барып келген, содан кейін барып оқып, очынды бітірген. Жақсы білімді жақсы көретін адам. Әкемнің еңбек жолы бұл инженер болды. Инженер механик негізі мамандығы. Инженер болды. Бұл Маңғыстау ауданындағы Жыңғылды ауылында өмір еңбек жолын бастады. Одан кейін барып, Бейнеу ауданында бөлініп шықты ғой 70-69 жылдары. Сол кезде инженер болып, Ақжігіт дейтін ауылға көшіп барды. Сол кезде инженер болып Маңғыстау сапқозында, одан кейін 84-ші жылы ашылған Сыңғырлау сапқозында инженер болып қызметін жалғастырды. Сол өмірден өткенше сол сапқоздың инженер механигі, главный инженер болып жұмыс жасады. Менің әкемнің өмірі туралы, өмірі, қызметі туралы, бала тәрбиесі туралы осы Маңғыстау телевидениесінде өмірден өтіп кеткен Талғат Атшыбаев бір кездері Сәуле ғұмыр дейтін үлкен бағдарламада, иә, бағдарламада үлкен бейнефильм дайындады. Сол енді қазір бар деп ойлаймын. Иә, міндетті түрде архивтен қарайтын боламыз сіздің әкеңіз жайында. Жалпы байқауға қатысу идеясы қай кезде туындады? Кім айтты, мынандай байқауға қатыссаңыздар болады деген сияқты? Жалпы бұл байқау 2013 жылдан бері осы Қазақстанда өткізіліп келе жатыр, ұлттық байқау есебінде. Биылғы енді ұсыныс білдірген бұл Сыңғырлау ауылының әкімі. Біздің семьямызға үйдегі келінге Зейнегүлге ұсыныс білдірген, сіздің семья осы байқауға қатысты айтады деп. Сосын келін бізбен хабарласса, сондай болып жатыр, апа қайтеміз деп. Сосын қатысса қатысайық деп, бәріміз өмір баянымыз жинақтап, жасаған жұмыстарымызды, көрсеткен еңбектерімізді, барлығымыз наградаларымыз, жеткен жетістіктерімізді барлығын жазып, сол жібердік конкурсқа. Апа, сіз қалай қабылдадыңыз?
Осындай сайысқа қатысайын деп жатырсыздар, отбасыларыңызбен бірге дегенде. Иә. Жақсы қабылдадым. Бұл да бір Алланың бізге жіберген нығметі шығар, қатынасайық. Өзімнің қатар кемпірлерім отырғанда мен Астанаға барып жүрсем ол жақсы емес пе маған деп күліп қойдым балдарға. Барайын деп, қатынасайық деп. Жалпы Қазақстанның беткістар отбасыларының бір ретінде бардық дейсіз ғой, иә? Жалпы Маңғыстаудан қатысқандар көп болды ма? Сіздермен барған? Жоқ, бізбен бірге Астанаға барған ешкім болған жоқ. Себебі Маңғыстау облысы бойынша жалпы 59 отбасы қатысыпты биыл. Соның ішінен жалғыз біздің отбасын жіберді, басшымды алған. Сіздің отбасы несімен ерекше болды өзгелердің 59 отбасының ішінде? Біздер енді Маңғыстау облысы бойынша бас жүлдені жеңіп алғанымыз бізге үлкен тосын сый болды. Біз ойлаған жоқпыз. Жалпы конкурсқа қатысты себебі енді ауыл әкімшілігі ұсыныс айтқаннан кейін қатысу керек қой. Қатыстық. Бірақ ол конкурстың қорытындысы қашан шығатынын да білген жоқпыз. Бізге 15 июль күні сіздер естідіңіз. Иә. Июль күні біздер бас жүлде алып бізді. Ой деп мәз болдық шындығына келген кезде, бұл үлкен жетістік. Енді Қазақстанда, Маңғыстауда біздің сияқты отбасы көп. Бізде әсіресе маңғыстаулықтарда көп балалы жанұя көп, жетістікке жетіп отырған отбасылар көп, бала тәрбиесінде өзінің үлкен орны бар отбасылар көп. Солардың ішінен енді биылғы бас жүлдені алу біздің семьямызға бұйырған бір, бұл Алланың берген сыйы былай қарағанда. Және үлкен жауапкершілік. Ол жауапкершілікті арқалап жүруде біздің жанұяның мүшелеріне оңай емес. Себебі Себепаевтар отбасы деп көп адам біліп қалды. Біздің фамилиямыз естіген кезде, о, биылғы мерейлі отбасы болдыңыз ғой деп жатады да. Бұның мысалы әкеміз жоқ болса да, жақсы әке жаман балаға 40 жыл азық деген, сол әкеміздің арқасында бүгінгі мысалы жеткен жетістігіміз. Соның барлығы берген білімі анамыз бен екеуінің. Үлкен жетістік бұл. Астанаға барлықтарыңыз бірге бардыңыздар ма? Біз жалпы біздің отбасымызда 11 бала, 41 немере, 47 шөбере. 47-ші шөбере сол Астанаға кететін күні өмірге келді. Сол біздің отбасымыздың әке-шешемізден тараған 101 ұрпақ бар екен. Бұл үлкен жұрт естіген кезде таңғалады. Ал біз шындығында өзіміздің санымызды білмейтін едік. Сол конкурста қатынасып, әрқайсымыздың семьядағы баланың санын санаған кезде, біздің семьямыз осындай үлкен санға жеткен екенбіз ау деп, тіпә-тіпә деп, көстемесін деп қоямыз. Шындығында қазақ баласын санамаған халық қой. Біз Астанаға семьямызда 22 адам бардық. Анамыз ертіп бардық. Аяғы жүріп тұрғанда, көз жүріп тұрғанда, денсаулығы бар, пока жақсы, балдарының ортасында неге бармасқа? Құрметтеп шақырып жатқанда деп. Бізді неден күтіп алатын кезде, пойыздан барлығымызды күтіп алып, пойыздан күтіп алып, әрқайсымыз самолеттен күтіп алып, жалпы мына ұлттық конкурс өте жоғары дәрежеде ұйымдастырылған екен. Өзіміз таңғалдық. Әрқайсымыздың жеке-жеке жұмыс бабына байланысты әртүрлі рейстерден түсіп қой. Алматыдан барды, бізден екі қыз Алматыда тұрады, сол жақта тұрмысқа шыққан. Астанада тұрады біздің отбасымыздың мүшелері. Солар жинақталды. Сосын Маңғыстаудан бардық. Ақтөбеде бар біздің отбасымыздың мүшелері. Жан жақтан жиналған кезде, мамамыз 82 жаста десек, пойызға колеска алып шығайық па, өзі жүре ала ма, ол кісінің жағдайы қалай, жүріп тұра ала ма деп сұрайды. Сосын күлеміз ғой, ой, біздің мамамызды көріп алыңыз әуелі деп. Көрген адам ойламайды, 82 жаста адам деп та, жалпы өзінің қалпын жақсы сақтаған адам ғой. Аллаға шүкір. Иә, Аллаға шүкір. Баласы жақсы болса, аналар осылай отырады деп ойлаймын. Анасы бар адамдар. Иә, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деп. Анамыз бар болса, бізде жақсы боламыз. Жалпы айтады ғой, ұлттың тірегі ол отбасы дейді, иә? Отбасындағы береке, бірлікті сақтайтын ол әрине ана. Анаңыз қандай болды? Анаңыз қандай? Қандай тәрбие беретін сізге? Нені үйрететін? Байқасам, анаңыз қолөнерін кітапханашы, негізгі мамандығыңыз, иә? Кейін қолөнермен де айналысқан екенсіз. Және де кәсіп бастағандардың бірі сіз екенсіз, апа. Және де артыңыздан ерген қыздарыңыз да үшеуі қатар тігінмен айналысады екен. Тіпті брендтері бар екен. Естіп қалып жатырмыз. Осы турасында айтып берсеңіз, анаңыздан алған тәрбиеңіз, өнегеңіз. Біздің анамыз жалпы кітапханашы.
Қазақстан Республикасындағы Қазақстанда 60-шы жылы Қазақстандағы бірінші кітапханалар съезінің делегаты болған. Шашы өте ұзын болған. Қазір де сондай ма? Қазір де бар шашы. Енді жасын үлкейгендігі алады ғой. Шашы өте ұзын болған. Әдемілігі мен шашының ұзындығы мен съезге барған адамдардың көзіне түсіп, сол кезде суретке түсіріп алған екен. Мәдениет және тұрмыс дейтін журнал болды. Сол журналдың мұқабасына шыққан. Ол сурет біздің отбасымыздың құнды жәдігері ретінде әлі сақтаулы тұр. Сол сурет. Кітапқана іші болғандықтан кітапты көп оқиды менің мамам. Оқымаған кітап жоқ. Бізден де кітап оқу талап етеді. Біз Ақжет дейтін ауылда тұрдық. Біздің балалық шағымыз көбіне Ақжетте өтті. Содан бүткіл сапқоздағы кітапқананың кітабын жаз бойы тасып біз оқып шығатын едік біздің отбасымызбен. Ерте оқыдық кітапты. Кітапқа қызығушылығымыз біз шешемізден басталды. Тігінге біз өзіміздің киімімізді тігіп киюге шешеміз үйретті. Біздің отбасындағы 7 қыз бар. Жетеуімізде тігінмен айналысамыз жалпы. Үлкен ателье ашпасақ та әркім өзінің киімін тігіп береді, бала шағасының киімін тігіп береді. Кітапханашылықпен қатар үйдегі тігін машинасымен бізге пальто да тігіп берді. Сосын бір ерекшелік, жаңа жыл кеші ол кезде жақсы өтеді ғой бал маскараттар. Сонда барлығымыз біздің отбасындағы барлық балаға жылда өзгеше киім тігіп береді. Ерінбейді. Жылда өзгеше новый киім тігіп береді. Сосын мектептерде үлкен жаңағы жаңа жыл кешінде конкурс болады. Қай отбасының балдары жақсы киініп келді дегенде үнемі біздің отбасымыз бірінші аталып жататын еді. Ерінбейді. Апам, мен анамды біздің семьямыз апамыз мама деп айтпаймыз, апа дейміз. Мен өзімнің де балдарым мысалы соған етіп менің де балдарым апа дейді. Апа дейтін мен үшін өте жақсы сөз. Сол шеберлікке үйретті. Алғаш рет осы совет үкіметі тарап бір тоқырау қиыншылық жаман заман болды ғой. Жұмыссыздық болды, ақша жоқ болды. Сол кезде біздің жанияның балалары Алматы қаласында оқып жатты. Балдардың бәрін оқыту оңай болған жоқ тоқыраушылық заманда. Көп балалы отбасы дейсі. Көп балалы отбасында оңай болған жоқ. Сонда әкемізге көмекші ретінде әрі сол өзінің жұмысымен қатар тігіншілікті жалғастырды. Алғаш рет осы Маңғыстаудағы қазақ киімді тігіп, жадағай тігуді ішіне түйенің жүнін салып, ішіне жаңа қаракүлдің елтірісін салып, жаңа миық салып, ішік тігуді осы біздің анамыз бастады. Қазіргі кезде де ол қызметін қойған жоқ ол жұмысты. Моншақ жасайды үйде. Сосын апа енді шаршайсың, көзің талады десе жоқ, мына қолым жұмыс жасап отыру керек деп. Қолы көп жұмыс жасағандар. Жалпы дәрігерлер де айтады ғой, үлкен адамның қол қимылдап отыру керек, мына қол моторикасы жақсы нету керек, қозғалысты болу керек деп. Сондықтан да неше түрлі айтыр моншақ жасайды. Апамның айтатын әңгімесі бар ғой, моншақ жасауды бала кезімнен қызықтым деп. Жыңғылды ауылында өмірге келген, біздің негізгі отанымыз Жыңғылды. Ол кезде моншақ табу қиын шығар, иә апа. Ана үйдің ертеде қиын ғой, жоқ қой, жоқ дейді. Үйдің қасында ағып жататын бұлақ бар дейді бала кезімде. Сол бұлақтың түбінен ауа шығады ғой. Апын бір айткенің әңгімесі бар. Ауа шыққан кезде анау моншақ сияқты болып бүлкіл деп ағады дейді. Осы сұрасын апаның өзінен сұрап алайын. Иә, соны айтсаңызшы, айтшы апа. Моншақты қалай жақсы көргенің? Иә, моншақ дейтін өте жақсы зат қой бұл. Моншақты жақсы көрдім сол. Үйдің қасынан салма ағып ататын, су ағып атады, ағын су. Соның қасына барып кішкентай күнімде отырамын, таңертеңнен кешке дейін тұрмаймын. Ана судың бетіндегі астында тастың үстімен аққан су моншақ құсап ағады. Кәдімгі бұлдыр бұлдыр моншақ. Мен соны ұстамақ боламын, соған ұстамасам да қараймын деп отырып айтамын. Соны қызықтаймын дейсіз. Сізде жасыңыз нешеде болып еді? Ой, кішкентаймын ол уақытта. Әйтеуір есімді білемін, бірақ сол моншақ деп қарайтынымды білемін. Сол моншақ екен деп ойлаймын сонда. Ана ағып атқан нені. Соны моншақ деп көретінмін дейсіз. Иә, моншақ деп көремін. Содан қызығушылық артқан болып тұр ғой. Бізге келген сұрақ емес, тілек бар екен. Сәлеметсіздер ме дейді Маңғыстау телеарнасы. Бүгінгі мерейлі отбасыдан келіп отыр екен дейді. Отбасыларыңызға береке тілеймін, тыныштық тілеймін. Көбейе беріңіздер, көп болыңыздар, бар болыңыздар дейді. Дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық тілейміз. Отбасыларыңыз көркейе берсін деп бізге жанөзендік бізді көріп отырған көрермен жолдапты. Рахмет айтамыз сіздерге, тілегіңізге. Сәлеметсіздер ме, Маңғыстау телеарнасы. Келіп отырған қонақтарға тілегім бар еді. Жыңғылдыдан жазып отырмын дейді. Есімім Айман болады, Айман апаларың боламын дейді.
Келіп отырған қонақтарға бақыт тілеймін, табыс тілеймін, берекелі шаңырақ екен, отбасы екен. Тек той көп болсын сіздерде дейді. Рахмет, әумин. Сізге де дәл сондай тілейміз, апа, отбасыларыңыз аман болсын, тек бас дендеріңізге саулық тілейміз. Келесі сұрағым, жалпы апа, балаларыңыз турасында айтып берсеңіз. Балаларыңыздың барлығы кәсіпкер де бар екен, кітапханашы да бар екен, және де мұғалімдер династиясын қалыптастырған екенсіздер. Әрбіреуіне жеке-жеке тоқталсаңыз. Балалардың бәрі де сол бейгі. Мына бағытты беретін негізінде аналар дейді. Еңбекке баулайтын әкелер дейді. Сіз қалай ойлайсыңыз? Мұғалімді таңда деп өзіңіз айтып бедіңіз. Кәсіпті таңда деп, немесе баланың өзінің таңдауы болды ма? Мұғалімді таңда деп, әкесі айтты оны. Әкесі, қыздарының мұғалімі. Иә, айтып отыр, мұғалімдерді құрметтейтін деп. Иә. Ал тілін содан тілшілер бар, кітапханашылар бар. Иә, қыздарының артына қу дедіңіздер ме? Тілінге үйреттім. Мен үйреткен жоқпын, өздері үйреніп кетті. Өздерінен өздері үйреніп кетті. Қазір бұлардың жаңағы екеуінің жеке нелері бар. Жеке кәсіпкер. Кәсіпкер, иә. Көрпе тігеді екен, иә, жасау тігеді екен. Иә, бәрін жасайды. Иә, бәрі келеді қолдарынан. Сонысы, білуімше, Леспай деген бренді бар екен, иә. Гүлназ Леспай. Гүлназ Леспай деген бренд қалыптастырған екен. Ақтау тұрады, иә. Иә, айта беріңіз, апа. Өзіңіз таңдап бедіңіз мамандықты, бағыттадыңыз ба әлде? Олардың өздерінің таңдауы сол болды ма? Балдардың ба? Балдардың өздерінің таңдауы сол болды. Бәрі де мұғалім болды, оқимыз деді. Беттерінен қақпадым дейсіз ғой, жоқ, беттерінен қақпадым. Сен былай бар, мынаны оқыма, мынаны оқы деп айтқан жоқпыз. Әркім өзінің қалауы бойынша, өзінің несі бойынша кетті оқуға, барды, оқыды, тоқыды. Адам болды, сонымен келді. Маған ешқандай салмақ салған жоқ ешқайсысы. Жаман болған жоқ, бәрі өте жақсы болды. Қыздарымды өте тәртіпті болды балдарымда. Сондай болдым. Сәлеметсіздер ме дейді? Келіп отқан қонақтарға бейнеуден сәлем жолдап отырмын. Дендері сау, денсаулықтары мықты болсын дейді. Рахмет айтамыз. Ақжігіт ауылынан кімдер танисыз апа дейді? Ақжігіттің бізді көріп отырған көрермені болу керек. Барлығын танисыздар ма? Барлығын танимын Ақжігіттің. 14 жыл тұрдық Ақжігітте. Көп тұрдық дейсіз ғой, иә. Және де келіндеріңіз бар ма, апа? Келіндеріңіз енді қанша ұлыңыз бар еді? Төртеу. Төрт келініңіз бар. Немерелерден тараған келіндер көп, иә? Немере келіндерім бар. Келіндеріңізді қалай тәрбиелейсіз? Ширатып алатыныңыз бар ма кейде? Келіндерім тіпті өте жақсы, маған салмақ салмайды. Мен ұрыспаймын ешқайсысына. Өздері біледі, өздері жасайды. Білмейтін жерлерін үйретем ғой енді ана үйдегі кішкентайларға. Былай істе, былай істе, қой деп. Соны алып кетеді өздері. Ал немерелеріңіз қандай? Алды нешеде? Немерені алды ма? 35-те. Айка ғой. Айда, Айгерім. Бұл кісі қандай салада? Немеренің ең үлкені Айгерім. Еркін қызы. 35 жаста, иә? Иә, 35 жаста. Бейнеуде тұрады. Айша тәттілері дейтін үлкен торт пісіретін цех бар. Наубайханасы бар. Немеренің үлкені осы кәсіп бастаған Айгерім. Үлкен бейнеуге танымал торт пісіретін кәсібі бар. Немеренің ең үлкені, иә. Соңғысы 18-де деп естідім, иә? Студент. Студент. Жалпы апа сұрағым келеді, бала салиқалы ұрпақ тәрбиелеуде ата-аналар нені ескермей жатыр? Бүгінгі жастарға көңіліңіз толады ма? Не айтасыз сол турасында? Сіз қалай тәрбиелейтін едіңіз сол кезде? Қазір қалай болып жатыр? Біздің уақытымыздағы балдар тәрбиеге көнгіш қой, жақсы айтқаныңды істейді, жақсы. Ата-ананың айтқанынан шықпайтын балдар болды ғой. Біз балдардан ондай қиыншылық көрген жоқпыз. Қазір балдар қиында барау деймін қиыншылықтары. Кішкене заман өзгерді ме, болмаса жаңағы әртүрлі жағдай нетеме,
Қазір өзім білімге салат дейсі ғой, а? Өздерінің білгендерін істейтіндер, ноғайлап. Жалпы қыз баланы тәрбиелеуде не нәрсеге мән беру керек ата-аналар? Өзіңіздің де 7 қызыңыз бар екен, а? Қалай тәрбиеледіңіз? Нені істеме, нені істе дедіңіз? Неге рұқсат бердіңіз? Қыз бала ата-аналардың тәртібінен шықпайтын мәдениетті кішкене ұсынақты айтқаныңды істейтін, өзінің ыңғайыңды біліп отыратын, ыңғаймен жүріп отыратын бала болу керек қой. Тәртіпті бала болу керек қыздар. Андай бұндай көп жүгірмейтін, сондай болу, менің балдарым сондай болу өсті, өз балдарым. Әпкелеріңіз қандай болды? Сіңілдеріңіз, иә? Көп, қыздардан көп екенсіздер. Біздің, жалпы біздің отбасымызда қыз көп. Қыз көп, мен енді екінші қызбын, бізде 7 қыз бар, екінші қызбын. Менің үлкенім, үлкен Нұрлыгүл дейтін апайым, ол да мен сияқты химик биолог, Бейнеуде Самарта мектебінде мұғалім. Одан кейін мен де химик биологпын, мен де мұғаліммін, жалпы біздің қыздарда мұғалімдер көп. Біздер отбасында көп бала болғаннан кейін, біріміздің қалғанымызды біріміз кейіп өстік. Себебі ол жоқшылықтан емес. Ол мына тумаластың арасындағы бір-біріне деген сыйластық, бір-бірін құрметтеу, бір-біріне бауырмалдық содан шығады. Сосын біздің анамыздың бізге берген тәрбиесі тігіншілікке баулуды ғой. Ең үлкен мақсат өз ілгегіңді өзің қадап кей деген. Қазір қарап отса қолынан ештеңе келмейтін, тіпті шалбардың балағында ателиге апарып қысқартатын адамдар бар ғой. Ең бірінші әйел адам болғаннан кейін, қыз бала болғаннан кейін өзінің ілгегін өзі қадап кию керек. Ешкімге жүгінбейтіндей болып. Сосын сыпайылық. Біздің шешеміз бізге ешқандай дауыс көтеріп, жаман сөз айтып көрген жоқ. Бір тақа бір тәртіп бұзып баратса шымшып алатын еді. Сондай тәрбие. Ол ұрысып, жаман сөздер айтып, балағаттамайды. Бір ренжіп қалама, көп ренжіткенде жоқ біз. Шымшы болады, болды. Дыбысым шықпай отыра қаламыз. Жалпы ата-анаға бала қабақпен бағыну керек қой. Қабақпен, сол ата-ананың бет-аузынан, қабағынан, көзінен тәрбие алып, сонадан қорқып отыру керек. Сескену керек. Ол қазір енді бала айтады ғой, тәрбиеде балаға еркіндік берілу керек. Бала өзінің ойын айту керек. Ол да дұрыс. Бірақ ойымды айтады екенмін деп бет алып жоқ кете беруге де болмайды. Жалпы бір тәрбиеге бағынған жақсы. Ағаларыңыз, інілеріңіз қандай? Менің екі інім бар, екі ағам бар. Ортасындағы қыздар дейсіз ғой, иә? Иә, ортасындағы қыздар. Ағаларымыз көпке үлгі. Үлкен ағам мұнай саласында жұмыс жасады, одан кейінгі ағам Еркін, ол қазір енді мемлекеттік қызметкер, бірақ мұғалім болды ол да мектепте. 9 жыл мұғалім болды, содан кейін басқа кәсіпке кетті. Жеке кәсіпкерлігі бар қазір. Тумаластарын жақсы көреді. Ең бірінші орынға менің ойымша тумаласты қою керек. Тумаласпен жақын адам баласында жақын қылады. Тумаласты құрметтейтін. Інілеріміз де сол, келіндеріміз де сол. Жалпы біздің семьяда бір табалдырықтан ба келіндер жақсы болып келеді. Бұл жігіттердің жақсылығы шығар. Үйдегі мен шешемнің қолындағы екі келін бар, өзінің келіні Зейнегүл мұғалім, сыңғырлау мектебіндегі, одан кейінгі немере келін бар, екі келін бір үйде отыр, ол да сыңғырлау орта мектебіндегі мұғалім, орыс тілінен сабақ беретін. Екеуі де жақсы. Жалпы біздің семьядағы 11 баладың ішінде 4 ұлға келген, 4 келін де өте жақсы, тәрбиелі. Бұл енді анамыздың тәрбиесі де бар шығар. Олардың семьясынан алған өзінің әкешесінің, біздің құдаларымыздың да тәрбиесінің сайылып алғаны. Жалпы жақсы елмен құда болдық деген де сөз ол. Бұның барлығы да бір әкешешеге берген жақсы құрмет қой. Үлкейген шағында жағдай болмай жатқан отбасылар да көп. Мына мерейлі отбасының бір шарты бұл семьядағы баланың қызметке араласуы, жеткен жетістіктері сонымен қатар бір-біріне көрсетілген құрмет, сосын барып тәлімгерлік деген бар,
асырап алушылык дейтин бар экен ичинде. Мисалы, республикалык сайыста бир облыстан келди, мен Жамбыл облусунан сыякты 16 бала асырап алган семья келди. Балаш жок адамдар да асырап алады го. Булай караганда алар өзүнүн баласы менен кошуп асырап алган. Жалпы баланы көпчүлүккө тәрбиелеу, бир-бирин курметтеу. Осына устанамыз дейсиз. Осына устанамыз. Жалпы келин жаксы болса, кереге салтын дейди го, келин жаксы үйдүн. Келин жаксы болса, урпак жаксы тәрбиеленет. Кыздар энди жан жакка тарап кеткен, семьяда калган сол инимиз менен келинимиз анамызга жаксы карап, осындай дәрежеге жеткизип отурган сол иним менен келинимдин аркасы. Сога миң шүкүр казыркы кезде. Барлык жерде пайдаланып алгыс айтабыз дейсиз го, я? Келе эфирде пайдаланып, үйдөгү немере келин сандугашка, отбасыбызда көп жылдан бери отурган келин Зейнегүлге, инин Курманалыга алгыс айтам. Сол отбасыбызды осылай аттак кылып, әдемі кылып жиберипсиздер, көп-көп рахмет. Я. Апа, жалпы Бенюден кашан келип эдиңиз? Жақсы келдіңіз ба, жайлы келдіңіз ба? Кеше келдім бе. Ауырып отырған сияқтысыз? Жоқ. Келіндеріңізді кішкене қорқытып қояйын дегенім ғой. Жоқ, ауырып отырған жоқ. Жалпы, келіндер турасында айтылды апа. Бүгінгі таңда мерейлі отбасы деп, отбасы ұлттың тірегі деп жатырмыз. Бүгінгі таңда ұзаққа бармай отбасылар ажырасып кетіп жатырғандар көп, иә. Осындай отбасыны үйітіп ауыз біршілікті ұстап отыратындай енелер де кейбір кездерде өзінің бір зиянын тигізіп кететін кездер болады. Бізді көріп отырған енелерге қандай ақыл айтасыз? Қалай тәрбиелеу қажет келінді? Қалай бағыттау керек? Енелер енді баяғының енелерінде емес қой, қазіргі енелердің бәрі түсінікті. Ол жаңағы жаңағы айтқан басына қоя бердім демеген менен кішкене өзінің дегенін істету керек келіннің. Ол да бір үйдің баласы, иә. Сосын жерде келгенде өз қызыңдай екенді көру керек. Басқаны білмеймін мен. Мен келінімді өзімнің қыздарыммен бірдей көремін. Сонымен тату тәтті кәдімгі өмір сүріп жатырмыз балдарыммен. Берекелі отбасының формуласы қандай апа? Отбасыны сақтап қалуға көбінесе әйел адамдар көп күш жұмсайды ғой. Берекесін, ұйытқысын қалай сақтауға жет? Сізден кеңес болсын. Берекелі отбасы болу үшін үйде тыныштық болу керек. Алдыменен балдардың тыныштығы болу керек. Келіннің жақсы болу керек. Үйде ешқандай ұрыс керіс, анау мынау жанжал ондайлар болмау керек, тәртіпті болу керек. Әні, баланы ұрып тастап, бұлай лақтырып тастайтын келіндер болмау керек немерелерді. Сонда кемпір тыныш отырады. Кемпір тыныш отырса, үй тыныш болады. Кемпір айқайлап отырса, балдар қосылып айқайлап кетеді, онда менің балдарым. Сонда болу керек. Берекесін, тыныштығын кетірмеу керек дейсіз ғой, иә? Берекенің, үйдің берекесін кетірмеу керек. Тыныштығын сақтап, жөніңе қарап отырып, ақылыңды айту керек келін балдарға. Бибігүл ханым, сіздің келініңіз бар ма? Алдыңыз. Бір келді. Жалпы осы жаңа айтып жатырмыз, көп отбасылар ұзаққа бармай қалып жатыр. Сіздің пікіріңіз осы турасында. Неден болуы мүмкін? Ең бірінші татулық қой отбасындағы. Бұл жерде ененің де рөлі бар шығар. Бірақ мына жанұя құрған отбасындағы ерлі-зайыптының бір-біріне деген сыйластығы татулық. Татулық болған жерде ол барлығы болады, барлық қиыншылықты жеңеді. Татулық болмаған жерде ештеңе болмайды. Татулық ол бір отбасының формуласында татулық, тыныштық, үйдің берекесін кетірмеу дейсіз ғой, иә? Үйдің берекесін кетірмеу. Әркім өзінің білгендігіне салмау керек қой. Жалпы семьяға келген келін, бәріміз де бір семьяға келін болып бардық қой, сол семьяның тәртібіне бағуы керек. Ол үйіндегі жасағанын өзге семьяға әкеліп салуға болмайды. Келін өзінің келіндік міндетін атқаратын болса, семьяда тату болады. Менің ұстанымым солай. Ендеше осы сәтті пайдаланып кішкене сергіп алайық, иә? Бізді көріп отырған көрермендер де
клип, жаңа әндер тыңдап алайық. Сұхбатымыз жалғастырайық. Жаңа айтып жатыр, сіздерді білгісі келіп жатырған көрермендеріміз бар екен.
Сәлеметсіздер ме дейдім. Ақжігіт ауылынан сізден хабарласып тұрмын дейдім. Телеарнадан сізді қарап отырмын. Қай ауылдан қайда тұрасыздар? Қай қалада тұрасыздар дейді. Білмей жатыр. Алматыда қыздар бар, Ақтауда қыздар бар, Бейнеуде қыздар бар дегенсін. Түсінбей жатырған болу керек сіздер қазіргі таңда. Қай жақта тұрып жатырсыздар? Біздің отбасымыз, мен әке шешем, анам қазір Бейнеуданы Сыңғырлы ауылында тұрады. Біз сол ауылдан атынан мерейлі отбасыға қатыстық. Иә, түсінбей жатырған көрерменімізге енді түсінікті болған секілді. Бейне ауданынан келіп отыр, бізді көріп отырған көрерменіміз. 14 жыл бұрын неде Ақжігітте тұрдық, Бейне ауданында Ақжігіт ауылында тұрдық. Одан кейін Сыңғырлы ауылында тұрады қазір. Ал енді балдар енді қызмет бабымен жан жаққа тарап кеткен ғой. Алматыда да, Ақтауда да, барлық жерде балалары бар екен апамның. Иә деп енді түсінікті болған секілді. Сәлемет. Бір тілекті оқып жіберейін. Сәлеметсіздер ме? Жаңа өзеннен хабарласып тұрмын. Келіп отырған мерейлі отбасының жеңімпаздарына қатты қуанып отырмын. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Отбасыңыздан береке, бақыт кетпесін дейді. Рахмет айтамыз көріп отырған көрерменімізге. Апау, қалай табаңыз қалай болды? Жақсы болдыңыз ба? Табағым қышып отыр. Сізді көп сөйлетпей ақ қояйын онда, иә. Қырғаным, бізді көріп отырған көрермендерге айтар тілегіңіз болса, ниетіңіз болса, махаббат. Барлық отбасы мүшелері тату болса екен деймін. Біздің елімізде татулық болса екен. Барлық отбасы біздің Қазақстанның, біздің Маңғыстауымыздың барлық отбасы мерейлі отбасы болуға лайықты. Барлығы мерейлі отбасы болса екен, конкурс болсын болмасын, әркім өзінің жанұясының алдында, ата-анасы, баласының алдында мерейлі болса екен. Семьяда татулық болса, береке бірлік болса, сонда жақсы семья болып қалыптасады. Бұл жерде енді әрине ата-ананың рөлі үлкен, оның үстіне балаға артылатын жауапкершілік те үлкен. Сондықтан да ең бірінші татулық. Тату болайық, бар болайық. Иә, қадірменді көрермен, бүгінге төрлетіңіз хабары тәмәм. Келесіде жүздескенше, келесі дүйсенбіге дейін жүздескенше, сау саламатта болыңыздар.